Астанада Экспо халықаралық көрме орталығында этноауыл бой көтеріп, оның аумағында жақын және алыс шетелдердің үздік шеберлерінің қатысуымен дәл қазір қолөнершілер жәрмеңкесі өтіп жатыр. Бұл жәрмеңке ғана емес, әртүрлі халықтардың мәдени дәстүрлерін өзара байланыстыратын ерекше көпір. Мерекелік шарада арнамыздың тілшілері де жүр. Аружан, халықтың көңіл күйі қалай? Тоңбадыңдар ма? Көктем кеш келеді. Бұл уақытта оңтүстікте жер жап-жасыл болып жатса, солтүстікте қар енді ғана ери бастады. Бірақ ауа райының кез келген құбылысы Наурыз мерекесін атап өтуге кедергісін келтіре алмасы анық. Өйткені бұл жерде мен бармын, ал мен осындай мейрам десешкен астында жерге қоямын. Бүгін еліміздің түкпір-түкпірінде ұлыстың ұлы күні аталып өтіп бастады. Әсіресе дәл қазір біз тұрған Экспо аумағында мерекелік концерт өтуде, көрме де ұйымдастырылған. Дәл қазір менің көңіл күйім өте керемет, ал айналамдағы адамдардың да жүзінен бірден байқауға болады. Атмосфераны ауызбен айтып жеткізу мүмкін емес. Ал менің дәл қазір қасымда осы іс-шараны ұйымдастыруға атсалысқан Алия ханым тұр. Алия ханым, айтыңызшы, өзіңіздің көңіл күйіңіз қалай? Ұнап жатыр ма? Ауа райы керемет, көңіл күй керемет болып жатыр. Елдер келіп, Наурыз мерекесін қарсы алып, тойлап, жақсылап, барлығын тамашалап жатыр. Біз осы алаңымызда неше түрлі арт объектілерді қойып, және ұлттық традицияларды кеңінен ашып, жәрмеңке ұйымдастырып, шоу-программа ұйымдастырып, атсалысып жатырмыз. Осы халқымыз Наурыз мерекесін жақсылап тойласын деген оймен енді халықтың көңілінен шығамыз деп үміттенеміз. Жақсы, рахмет. Іс-шарада тек қана концерттік бағдарлама мен көрме ғана ұйымдастырылмаған. Онда келушілерге бауырсақ ұйымдастырылды, берілді. Наурыз көжені де жуылды. Bir сөзбен айтқанда, қазір көңіліміз де қарнымыз да тоқ. Ал бұл іс-шара кешке қарай тіпті қыза түспек. Астанада жалпы 200-ге жуық іс-шара өтеді деп жоспарланып отыр. Оның жартысына жуығы басталып та кетті. Құрметті көрермен, сіздер де мен секілді ән салып би беремін десеңіздер, Наурыз көшеден дәл татуларыңыз келсе, онда келіңіздер. Мен әзірге осында боламын, сіздерді өзім боламын. Бекболат, біздегі жағдай осындай, ал редакцияның көңіл күйі қалай? Рахмет, Аружан. Бізбен тікелей байланыста болған Аружан Задабек.